Түркістанда қазақстандық Каспий KZ инновациялық компаниясының қолдауымен халықаралық ауқымды марафон өтті. Айтулы спорттық шараға әлемнің 40-тан астам елінен жиналған желаяқтар қатысты. 3000-нан астам марафоншы спорттық рекорд орнатып қана қоймай, түркі әлемінің рухани орталығы саналатын шаһардың қонақ жайлығына да куә болды. Қазақстандық Каспий KZ компаниясы көп жылдардан бері орталық Азиядағы ең ірі Алматы марафонның титулдық демеушісі болып келеді. Енді Түркістанда жыл сайын өтетін дәстүрлі марафонның да қолдаушысына айналды. Жаппай жүгіру шарасы нағыз денсаулық пен көтеріңкі көңілге мерекесіне айналды. Қала ішіндегі түрлі түсті бояуға толы мәре сөре алаңындағы көңілді әуен дене қыздырудан кейін көп күткен жарыста басталды. 10 километров за 10 шақырымды 44 минут 40 секундта жүгіріп өттім. Маған керемет ұйымдастырылғаны қатты ұнады. Өте тамаша. Меніңше бұл жер ұзақ немесе кез келген қашықтыққа жүгіруге таптырмайтын жер. Каспий осындай шара үшін рахмет. Марафоншыларды тіпті ауа райының өзі қолдады. 3, 10, 21 тіпті 42-де 2 шақырымға жүгіргендердің өзі өте жеңіл болды дейді. Қатысушылар әсіресе жарыс жолының сапасы жақсы екенін айтуда. Бүгін 10 километр жүгірдім. Көңіл күйім тамаша. Барлықтарыңызды жүгіруге шақырамын. Еліміздегі туризм жауһары саналатын Түркістандағы ауқымды спорттық шара тек спорт сүйер қауым мен марафоншылар, жанкүйерлердің қызығушылығын арттырған жоқ. Қалаға туристер де көп келген. Марафонның арқасында Түркістан қаласына алғаш рет келіп, осындай барлық киелі және көрікті жерлерін аралап танысуға мүмкіндік алдық. Қонақ жайлылық үшін осындай тамаша қалаға рахмет. Түркістандық кәсіпкерлер спортшылар мен олардың жанкүйерлерін қонақжай қалыппен қарсы алды. Кәдесый сататын шағын дүкендерден бастап, атақты қонақ үйлерге дейін алдын ала дайындалған. Нәтижесінде қонақтар кәдесый керемет әсермен қайтты, ал бизнес жақсы табыс тапты. Осы Түркістан марафон арқылы біздің қонақ үйіміздің бизнесіне өте үлкен үлес қосып жатыр. Дәл қазіргі таңда бізде 120 бөлме болса, 90% осы Түркістан марафондықтың қатысушылары. Әрине ол бізге өте жақсы. Туристер көп келіп жатыр, туризм дамып жатыр, қуанамыз әрине. Келген туристерге Түркістанда жасалған қолөнер бұйымдарымыз көрсетіп жатырмыз. Кеше бүгін өте көп басқа елден, қалалардан келіп жатқан қонақтарға келіп біз өзіміздің бұйымыз ұсынып, таныстырып, сатып жатырмыз. Қуаныштымыз әрине. Біздің мәдениетіміз дами берсін осылай. Бұл негізі да спортқа ғана арналған емес, бұл мәдени көпшілік шара, мерекелік шара. Қалаңыздың туристік әлеуетіне үлкен септігін тигізеді. Кәсіпкерлердің еңбегіне де сондай септігі болатын. Жан-жақты ауқымды іс-шара деп атауға болады. Түрлі қашықтыққа жүгіргендердің бәрі марафон соңында жеке рекорд жаңартып, сөредегі жақсы көңіл күймен қатар естелік медаль алды. Ал жеңімпаздарға ақшалай сертификаттар мен кубоктар берілді. Бекабиев, Евгений Сергеенко, КТК, Түркістан облысынан.